Бүгін қаладағы әскери қызметкерлер экстремизммен күрес мәселесін талқылады. Шараға Аңсар талдау орталығының өкілдері шақырылды. Терроризмнің белең алуына жол бермеу мақсатында өткен шара кезінде арнайы дайындалған бейнероликте көрсетілді. Тақырыпты тілшілер қатысты. Қазақстандық қоғамда радикалды көзқарасқа жол жоқ. Жазасын өтеушілер үшін темір тордың ар жағында діни сауаттандыру, зайырлы елдің принциптерін түсіндіру жұмыстары жандануы керек. Ал мектептерде өскелең ұрпақты рухани адамгершілік тұрғысында отан сүйгіштік сезімге тәрбиелеуге ерекше көңіл бөліну қажет. Бұл елбасы жолдауында қазақстандықтарға қойылған міндет. Бүгін осы тақырып қорғаныс істері жөніндегі басқарманың ұйымдастыруымен өткен кездесуде қозғалды. Қорғаныс істері жөніндегі басқармасында экстремизм мен терроризм алдын алу мақсатында бірқатар жұмыстар атқарылып келеді. Жыл сайын жұмыс жоспары бекітіледі. Оған барлық құқық қорғау және әскери орган қызметкерлері тартылады. Сонымен қатар жеке құрам арасында әлеуметтік желілерде діни уағыз насихат жүргізу мақсатында комментарийлер жазуға тыйым салынған. Жиынға Аңсар орталығының өкілдерде қатысты айтуларынша облыста діни ахуалды жақсартуға үкіметтік емес ұйымдарда тартылған. 2016 жылы облыста жастарға арналған 3000-ға жуық кездесу ұйымдастырылған. Ал биыл жыл басынан жоғары оқу орындарының студенттерімен колледж мектептердің оқушыларымен 50-ден астам кездесу өтті. Діни көзқарасына қатысты сұрақ туындаған 500 адам үшін теологтар, дін саласының мамандары жеке қабылдаулар ұйымдастырды. Қазіргі таңда жалпы Қазақстан Республикасында діни радикалдық террорист деп танылған 23 діни ағымның қызметіне соттың шешімімен тыйым салынған. Бүгінгі таңда соның ішінде ең яғни атышулы болып отқан Даиш дейді, ол Сирия жеріндегі сол ислам мемлекетіне, одан кейін таблиғи жамағат деген діни ұйым бар. Осы ұйымның діни қызметтеріне, өзге де осында діни ұйымдардың қызметтеріне бізде соттың шешімімен тоқтау салынып отыр. Шараны ұйымдастырушылар балалары діни бағытқа қызығушылық танытқан ата-аналар алдымен теологтардың кеңесіне жүгіну қажеттігін ескертеді. Өткен әлеуметтік желі арқылы жастардың санасын улайтын дәстүрлі мен ағымдардың өкілдері беретін теріс ақпараттар көп. Әлия Оразай, Мержан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе.